Облыс әкімі оңдасын Оразалин қала жолдарының құрылысы, көшелердің абаттандырылуы және көшелерді жарықтандыру жұмыстарының барысымен танысты. Өңір басшысы жауапты мердігер компанияларға жұмысты сапалы әрі уақытылы аяқтауды тапсырды. Ақтөбеде нашақор такси жүргізушісі ұсталды. Медициналық сараптама көлік тізгіндеген жігіттің есірткіге еліткенін анықтады. Қала тұрғындарының жартысы халық санағынан өтіп үлгерген, санақ жүргізушілер үйді аралап жүр. Армысыздар, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Облыс әкімі оңдасын Оразалин қала жолдарының құрылысы, көшелердің абаттандырылуы және көшелерді жарықтандыру жұмыстарының барысымен танысты. Бүгінде гарнизонной көшесінде ұзындығы 739 метрлік автокөлік жолын күрделі жөндеу жұмыстары аяқталуға жақын. Бұдан бөлек КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі аталған көшеде ұзындығы 1100 метр болатын тротуар мен жол жиегіне көлік аялдайтын қалталар салып жарықтандыру жұмыстарын жүргізеді. Биыл қалада барлығы 45 көше жөнделуі тиіс. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Өзің берген тапсырма бойынша осы ауыл шаруашылық базардың айналасында толықтай жағдай жасалды. Тек ана осы маңайында парковка жасамай, осы кіреберіс жолдарды гарнизон мен Наримановты бітірдік. Енді осы гарнизонды бітірсе біз шамалы жеңілдеу болады. Қаражат жағы проблема жоқ. Қаражат жағы жоқ. Гарнизонная көшесі қаланың көне бөлігінде Алматы ауданына қарасты. Жобаның құны 160 миллион теңге. Бұрын соңды жол бойында көлік аялдайтын қалташалар болмаған. Енді ескеріліп жатыр. Қазіргі таңда мына гарнизонная көшесінде күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы ұзындығы бұл көшенің 739 метр. Тротуарының ұзындығы 1100 метр. Және де көше шамдары орнатылатын болады. Мына көріп тұрғандай автотұрақ тұратын қалташықтар жасалып жатыр. Асфальт жамылғысы 2 слой болады бұнда, 6 сантиметр крупнозернистый и шыма 5 сантиметр болады. Подряд мердігер компания КТП бұны жасап жатқан. Биыл қалада барлығы 45 көше жөнделуі тиіс. Соның бірі Қисықкөл деп аталып кеткен аумақтағы автокөлік жолы. Толағай 20-50 серіктестігі жұмысшылары 1487 метр жолға асфальт төсейді. Ну сейчас на данный момент. Барлығы 1487 метр жолға асфальт төселіп жатыр. 6 қазанда асфальт жабындысының 1-ші қабатын төсеу басталды. Сондай-ақ мұнда жаңа жол белгілері орнатылатын болады. Жөндеу жұмыстары осы айдың аяғында аяқталады. Одан әрі өңір басшысы оңдасын Оразалин Алия Молдағұлова даңғылы бойындағы Қазақстан темір жолы басқармасы ғимаратының алдындағы гүл бағын аралады. Жоба құны 19 миллион теңге. Жөндеу жұмысына жауапты қала инвест жеке шаруашылық серіктестігі 12 мың шаршы метр суару жүйесін орнатып, көгалдандыру жарықтандыру жұмыстарын жүргізді. Жаяу жүргіншілер жолы төселіп, балалар алаңы жасақталған. Мердігер компания барлық атқарылған жұмысқа 2 жыл кепілдік береді. Осындай площадкада бәрі жақсы ғой, новыйдан салынып жатыр жаңадан. Ұнайды бәрі, балдарға ұнайды. Балдардың бәрі келіп осы жерде деген ішінен бүлдірмей ойнап жатады. Сол көбірек болсын деп ойлаймыз, бірақ әр жерде болып жатыр осындай жақсы нелер. Бәрімізге ұнайды, иә. Да, очень хорошо сделали. Үйім осы маңға жақын, баламды осында әкеліп ойнатамын. Айналасы таза, ұқыпты жасалған. Осындай жағдай жасалып жатқанына қуаныштымын. Облыс әкімі триатлон паркінің абаттандыру жұмыстарын тексерді. Онда спортпен айналысатындар үшін барлық жағдай жасалған. Мәселен, саябақта жүгіретін және велосипедпен жүретін жолдар салынған. Арка тәрізді бірге LED-экран орнатылып, жарықтандыру және суару жүйелері жолға қойылды. Тұрғындардың сұрауымен жаяу жүргіншілер жолы да салынған. Қосымша тағы да бірнеше тапсырмалар қазір алдық. Жылдың аяғына дейін толықтай орындайтын боламыз. Ол енді Молдағұлова, Абылқайыр хан көшесі бар, Сатпаев көшесі бар, Тургенева көшесі бар бізде. Қоғам кеңестері, скверлер тағы да жаңа көріндір алақай. Театрдың арт жағында өз тарихы бар. Темір жол басқармасының алдында тағы да басқарма триатлон енді былтырдан бастап біз бастадық, биыл аяқтап отырмыз. Келесі жылда биыл 9 сондай сквер болса, келесі жыл 18
жоспарлап койдық. Бұл жоспарға сай 220 аула абаттандырылып, 67 балалар алаңы орнатылды. Сондай қала басы бұл аулаларда жарықтандыру жұмыстарына ерекше назар аударылған атап өтті. Мәселен, былтыр осы мақсатта 200 миллион теңге жұмсалса, бұл қаражат көлемі екі есе артқан. Өңір басшысы тексеру кезінде қала әкімі Асхат Шахаровқа жол жөндеу жұмыстарының сапалы әрі уақытылы аяқталуын қадағалап отыруды тапсырды. Айгерім Есмұрза, Алексей Оразов, Тәулік. Ақтөбеде нашақор такси жүргізушісі ұсталды. Ол кеше автобус жедел алдын алу іс-шарасы барысында көліктерді тексеру кезінде анықталды. «Лада Гранта» маркалы көлікті тоқтатып жүргізушімен тілдескен тәртіп сақшылары оның мас екенін байқаған. Медициналық сараптама жасалып, жігіттің есірткіге еліткені белгілі болды. 35 жастағы ақтөбелік «Яндекс такси» қызметінде жұмыс жасайтын болып шықты. «Лада Гранта» көлігін тоқтатып, жүргізушіні сөзге тартқан тәртіп сақшылары оның әңгімесін түзеу емес екенін аңғарады. Дереу медициналық сараптама жасатуға алып барады. 35 жастағы ер адамның алынған сынама оның сол кезде есірткі тұтынғанын анықтап береді. Қала тұрғыны «Яндекс такси» қызметінде жұмыс жасайтын болып шықты. Ұсталған уақытта жолаушылар тасып жүрген. Ол 7 жыл мерзімге көлік басқару құқығынан айырылды және 15 тәулікке әкімшілік қамауға алынды. 6 қазанда Ақтөбе қаласы патрульдік полиция қызметкерлерімен жолаушыларды тасымалдайтын такси қызметінің автокөлігін тоқтатты. Құжаттарды тексеру кезінде борт журналында рейс алдындағы техникалық және медициналық тексеруден өткені туралы белгі болмағаны анықталды. Сондай-ақ жүргізушімен әңгімелесу барысында жағдайы күдік тудырды. Содан кейін жүргізуші медициналық куәландыруға жіберілді. Онда медициналық қорытындыға сәйкес жүргізуші есірткілік мас күйінде болғаны анықталды. Облыста автобус жедел алдын алу іс-шарасы 4 қазанда басталды. Ақтөбелік қоғамдық көлік жүргізушілері ішкенде 495 мәрте ереже бұзған. Оның ішінде 106 қоғамдық көлік жүргізушісі жолаушыларды тасымалдау ережелерін бұзды. Ал маневр ережелерін бұзғаны үшін 84 жүргізуші рөлде ұялы телефон пайдаланған, 67 жүргізуші әкімшілік жауапқа тартылды. Кейде енді қысты күндері мысалы таюы мүмкін, автобус үлкен көліктер ғой, таюы мүмкін, ол бұл жерге барып соғады. Ондай жағдайларды да көргенмін бір екі рет. Қалай алдын алу деп ойлайсыз? Ол жағын білмедім. Енді автобустың ішіне камера орнатып қою керек шығар, жаңағы водительді қарап отыратын. Басқа білмедім. Енді нелерден көрсетіп жатады ғой, жаңағы Ақтөбе зелодағын кейде көресің ғой, сондайда көрсетіп жатқанда автобустар түйісіп жатады мысалы. Сондайда жаңағы маршруттың уақытына асығатын шығар, или кешігу ме, сондайда. Енді баяғыдан қарағанда қазір баяғыда енді 80 теңгеден қолға жетін болғасы қатып жүремін ба білмеймін. Қазір енді андай мен карточкамен төлейді, немен төлейді, ондай асығыс жоқ қой деймін, көпті жүрмей ме сосын. Облыста республикалық автобус жедел алдын алу іс-шарасы 13 қазанға дейін жалғасады. Рейд кезінде инспекторлар көлік құралдарын тексеріп, жүргізушілерді адам өміріне бейжай қарамауға шақырады. Айгерім Есмұрза, Алексей Оразов, Тәулік. Ақтөбелік шаруалар дизель отынын таппай әлек. Әсіресе ірі жанар жағармай құю бекеттері жоқ. Шалғай аудандардағы қожалық иелері солярканы облыс орталығынан іздеуге көшкен. Бірақ қаланың өзінде де табу қиын. Көп жерде тек арнайы талонмен беріледі. Ал еркін саудадағы дизель отынының бағасы едәуір өскен. Жаз айларында дизель отынының литрі 185-190 теңгенің көлемінде болса, қазір 200-220 теңгеден босатылуда. Ал еркін саудадағы дизель отынының литрі 270 теңгеден. Мұндай жағдай шаруаларға оңай тимей тұр. Себебі кей аудандарда егін мен шөп шабу науқаны әлі де жүріп жатыр. Олардың айтуынша, күзгі далалық жұмыстарға арналған арзандатылған дизель отынын алу да қиындап кетті. Я 270-тен қымбат өте. Машиналар жүре алмай жатыр. Даже наличкеге жоқ сапақ. Білмеймін, енді 270-тен болады, әр жерде әртүрлі бағалар. Талон, наличка. Наличкамен бізде. Енді ондай болған жоқ, бірақ полный очередь болады, забитый болады. Үлгермейміз әйтеуір. Сөйтіп тұрып қаламыз кей кезде. Қымбат, қымбат, қымбат болады.
Жүргізушілердің айтуынша, жанар жағармай бекеттерінің кейбірі 50-150 литр солярка құюға рұқсат береді. Ал жүк көлігі әр 100 шақырымға 35 литр жұмсайды. Салдарынан әр 100 шақырым сайын тоқтап, дизель отынын құюға тура келеді. Ал жолда ондай мүмкіндіктің жоқ екенін алға тартты олар. Ақбота Мұхамбетәли, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Жүктілікті жоспарлап жүрген әйелдердің коронавирусқа қарсы екпе алуы аса маңызды. Бала көтермей тұрып егілген жөн, себебі қазір жүкті келіншектер арасында коронавирус көп тарап жатыр деп дабыл қағады аққалаттылар. Ал маусымдық аллергиясы бар адамдар міндетті түрде дәрігермен кеңесуі керек. Аллергологтар оларға дерттің қозуы бәсеңдеген уақытта міндетті түрде вакцина алу керектігін айтады. Қазір COVID мутацияға ұшырап қауіп сейілмей тұр. Мүмкіндігінше вакцина салдырып дене қалыптастыру қажет. Мамандар ұжымдық иммунитет қалыптаспай коронавирустан құтылар жол жоқ деп отыр. Балам бәрі алып отыр. Өзіңіз қалай сақтанып жүрсіз? Өзім құлап қала берем, қайта айтып. Сосын алмай. Болмайды деді олар. Жалпы антисептик қолданасыз? Иә, маска, иә. Бәріміз. Жоқ, алған жоқпын. Не себептен? Қорқам, потому что у меня аллергия, поэтому я боюсь. Таныстарыңыз алып атыр ма? Алып атыр. Өзіңіз қалай қорғанып жүрсіз? Маска, антисептики, сондай. Дистанция, как обычно. Ну, переболела я после. Екпе алдым, алмасымызға қоймады да ойталап етті. Кейінен бір ауырып тұрдым. Қатты ұшығу болған жоқ, жеңіл өтті. Бетперде тағамын аса қорғайтынына сенімді болмасам да, антисептик қолып қолданбаймын. Үйге келгесін, онсыз да қолымызды бұрыннан жуамыз ғой. Кроме всего прочего. Алдым әрине, екінші компонентін де қабылдадым. Туған кезде де нәрестеге екі міндетті алатын екпелер бар ғой. Сондықтан мұның қорқынышы жоқ. Үркетін дымда жоқ деп, алу керек деп есептеймін. Айналамдағы таныстарымның көпшілігі екпені қабылдады. Халық санағын жүргізушілер үй-үйді аралап, қала тұрғындарымен бетпе-бет жүздесіп жүр. Облыс бойынша санаққа мыңдаған адам жұмылдырылғаны белгілі. Бірінші қазаннан бастап барлық интервьюлер, нұсқаушылар, бақылаушылар жұмысқа кірісті. Қазіргі таңдағы бір шама халықтың жарты Ақтөбе тұрғындарының жарты... жартысын тіркеп қойдық. Төрт тараудан тұратын 91 сұрақ қойылады халыққа. Халық санағын өткізу үшін 91 сұрақтан тұратын 4 санақ парағы әзірленген. Тұрғын үй меншігіне қатысты біршама сұрақтарға барлық респонденттерге жауап беру міндетті емес. Онлайн арқылы облыс аумағында 12 мың адам санақтан өткен екен. Бүгінгі күні арнайы дайындықтан өткен бір топ интервьюер қаланың батыс ауданындағы үйлерді аралай бастады. Халық санағын өткізу кезінде интервьюерлер полиция қызметкерлерінің көмегіне жүгінетін кездер де болуы мүмкін дейді. Дегенмен әзір оларға дөрекі қылық танытқан адамдар кездеспеген. Облыс бойынша жалпы халық санағын өткізуге 1200 бақылаушы интервьюер жұмылдырылған. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі қаржы пирамидасының белгілері бар ұйымдардың тізімін жариялады деп хабарлайды Қазақпарат. Тізімге 121 субъект, оның ішінде қаржы пирамидасының белгілері бар 56 ұйым және 65 заңсыз инвестициялық жалған брокер кірген. Тізімді жариялау қаржылық қызметтерді тұтынушылардың құқықтарын қорғауға бағытталған және осындай компанияларға байланысты тәуекелдердің уақытылы алдын алуға мүмкіндік береді. Сонымен бірге осындай тізім қалыптастыру, нарықтағы әділ бәсекелестікті қолдауды және заңсыз қызмет белгілері бар субъектілерді тиімді түрде анықтауды қамтамасыз етеді делінген агенттік хабарламасында. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Бүгін түнде Пәкістанның оңтүстігінде тіркелген жер сілкінісі салдарынан кемінде 15 адам қаза тапты деп хабарлайды ТАСС агенттігі. Қазіргі уақытта 15-тен 20 адамға дейін мерт болды. Қаза тапқандардың саны артуы мүмкін деп мәлімдейді Агенс Франс Пресс агенттігіне апаттарға қарсы күрес басқармасы. Құлаған ғимараттың астында бірнеше адам ажал құшқан, оның арасында әйел мен 6 бала бар. Бұған дейін Еуропалық жерорта теңізінің сейсмологиялық орталығы Пәкістан аумағында болған 5.7 балдық жер сілкінісі жайлы хабарлаған болатын. Жерасты дүмпулер эпицентрі Кветта қаласынан оңтүстік шығысқа қарай 102 шақырым жерде орналасқан. Жер сілкінісінің ошағы 10 шақырым тереңдікте.
Ресейдің Тәжікстанда орналасқан 201 әскери базасының жауынгерлері Ауғанстан мен шектесетін аймаққа әскери жаттығуға қатысу үшін барды. Жаттығуға 2700 сарбаз бен офицер қатысып, әскери техника тартылғаны хабарланды. Ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымына кіретін мемлекеттердің кезекті әскери жаттығуы осы Тәжік-ауған шекарасында өтеді. Ресейлік 201 базаның әскері Душанбе және Бұхтардағы казармадан шығып, Ауғанстан мен шектесетін Харп Майдон және Мумираг әскери полигондарына барған. Ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы әскери күштері 10 қазаннан 23 қазанға дейін осы аймақта 3-1 әскери жаттығу өткізеді. Осының алдында Харп Майдон полигонында Ресей, Тәжікстан және Өзбекстан әскери күштерінің бірлескен жаттығу өткен. Өзбекстан сенаты спикерінің орынбасары Садық Сафаев Өзбекстан ақш пен әскери база құру жөнінде келіссөз жүргізіп жатқан жоқ деп мәлімдеді. Сенатордың сөзінше, Өзбекстанның ресми өкілі мұндай диалог жүргізуге құқығы жоқ, себебі заңда көрсетілмеген. Осының алдында Wall Street Journal басылымы ақш орталық Азиядағы Ресейдің әскери базасын бірлесіп пайдалануға қызығушылық танытып отыр деп жазған. Онда мұндай келіссөз ақштың бірлескен комитетінің штаб басшысы генерал Марк Милли мен Ресей қарулы күші бас штабының басшысы Валерий Герасимовпен 22 қыркүйекте Хельсинкиде өткен айтылған. Батыс Қазақстан облысында ер адам жанғыш сұйықтықты пайдаланып, букмекер кеңсесін өртемек болды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің баспасөз қызметінің хабарлауынша, жақын жерде болған құқық қорғаушылар қырағылық танытып оқиғаның алдын алды. Букмекер кеңсесіне келуші ашуланып, қызметкерден ақша талап еткен, оның ақша бере алмайтынын естіген соң ғимараттан шығып кетті. Артынша тез тұтанатын сұйықтық алып, ғимарат ішінде шашқан деп хабарлайды облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі. Қаскүнем ұсталды, қазіргі кезде бұзақылық бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Қаржы мониторинг агенттігі Шығыс Қазақстан облысында мемлекетке 10 миллиард теңге мөлшерінде залал келтірген бір топ адам ұстады деп хабарлайды Қазақпарат. Тергеу барысында 6 адамнан тұратын топ 2014-2018 жылдар аралығында облыс аумағында заңсыз қызмет атқарған 30 қолма-қол ақша фирмасын құрған анықталды. Номиналды басшылардың ешқайсысы қаржы шаруашылық қызметпен айналыспаған. Фирмаларда бухгалтерлік есеп және салық есебі жүргізілмеген. Іс жүзінде кәсіпорындар салық төлеуден жалтару мақсатында Rich Resource, Tomarvco, Vostorg бір компаниялармен тауарсыз шот фактураларын, жүк құжаттарын, шарттарын заңсыз жазып беру үшін пайдаланған. Мемлекетке келген залалдың жалпы сомасы 10,8 миллиард теңге. Сот үкімімен топ мүшелері түрлі жылдарға бас бостандығынан айырылды. 6 қазанда Қазақстанда 2063 адамның коронавирус тесті оң көрсетті. Алдағы апталардағыдай ең көп науқас Алматы қаласында тіркелді, 423 адам. Нұр-Сұлтанда 281 адамға коронавирус шыққан тестпен дәлелденді. Қалған қалалар мен облыстарда 200-ден аз науқас анықталды. 5 қазанда 202 адамға коронавирус пневмониясы деген диагноз қойылған. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цой сәрсенбілік брифинг кезінде ауру өсімі өткен аймен салыстырғанда 2,4 есе төмендегенін мәлімдеді. Қазір республика бойынша 55 мыңға жуық науқас коронавирустан емделді. 9,5 мың науқас стационарда. Бүгін Қазақстан өңірлеріндегі эпидемиологиялық ахуалды бағалау матрицасы жарияланды. Қызыл аймақтан Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары, Павлодар, солтүстік Қазақстан облыстары қалып тұр. Сары аймақта Шымкент қаласы, Атырау, Алматы, Ақмола, Ақтөбе, Қостанай, Қарағанды, Батыс Қазақстан, Шығыс Қазақстан облыстары орналасқан. Жасыл аймақта Түркістан, Жамбыл, Маңғыстау, Қызылорда облыстары. Рика телеарнасында шағын жарнамалық үзіліс, үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Өзіңнен баста. Бүгін тең қоғам орталығының негізін қалаушы Құралай Байменова мүгедектер күніне орай мүмкіндігі шектеулі азаматтарды қолдау қорының мүшелерімен кездесті. Ақтөбеде фуд банкі құрылады. Оған түскен киім-кешек, азық-түлік, ақшалай көмектер мұқтаждарға таратылады. Әйел затының сұлулығы әсіресе сәнді тон кигенде байқалады. Эталон меха сәні жарасқан үлбір тонда жәрменкесі. Барлық құндыз тондарға 100 мың теңгелік жеңілдік 6-сымен 17 қазан аралығында. Локомотив кинотеатры. Несе және пайызсыз бөліп төлеу. Сапасы жоғары жиһаз іздейсіз бе? Олай болса, Даяна салонына келіңіз. Арман сауда үйінде Даяна жұмсақ жиһаз салоны ашылды. Беларусь Республикасының жетекші жиһаз брендтерінің кең таңдауы. Табиғи ағаштың аңызға айналған сапасы. Жұмсақ және шкаф жиһазы. Кез келген бөлме үшін. Бағасы сіздерді қуантады. Даяна жұмсақ жиһаз салоны сіздерді күтеді. Арман сауда үйі Киселев аялдамасы және Мечта сауда үйі Дару клиникасының жанында. Бәріне сәлем, менің атым Жайық, бұл менің ағам Мұрат. Бүгін біз үйде теледидар көрдік.
аяқ астынан жарық сөнді. Анам электрикті шақырды. Ол келіп, жарықты жасады. Ол электр құрылғыларымен жұмыс істеу кезінде қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтау керегін айтты. Электр құралдарын желіге қосу тәртібін сақтаңыз. Сымды алдымен электр құралға, содан кейін электр желіге қосыңыз. Электр шайнектерді, дәнекерлегішті, өтікті, арнайы жанбайтын тірегіштерсіз пайдаланба. Қыздырғыш электр желіге қосылған кезде қыздырылған суға және ыдысқа қол тигізбе. Ешқашан электр сымын қолыңызбен тартпаңыз. Электр сымдарды есіктермен, терезе жақтауларымен қысуға болмайды. Сымдардың қатты бұралмауын, жылыту батареяларымен, сумен жабдықтау құбырларымен, телефон сымдарымен жанаспауын қамтамасыз ету қажет. Суды қайнататын құралдары желіге бос сусыз қосуға болмайды. Оларды кем дегенде 3-тен 1-іне сумен толтыру керек. Егер сен төтенше жағдайға тап болсаң, 101 немесе 112 нөміріне қоңырау шал, бірақ бұл нөмірлермен ойнауға болмайды. Жергілікті жаңалықтар, өзіңнен баста. Бүгін Тен қоғам орталығының негізін қалаушы Құралай Байменова мүгедектер күніне орай мүмкіндігі шектеулі азаматтарды қолдау қорының мүшелерімен кездесті. Жылы жүздесуде арбада отырған азаматтарды жұмыспен қамту мәселесі көтерілді. Кешенді медициналық қызмет, білім алу сөз болды. Биыл ғана лентасы қиылған Тен қоғам орталығында 20-дан аса кәсіпке үйрететін үйірмелер жұмыс жасайды. Орталыққа келушілердің жасына шектеу қойылмаған. Елімізде қазан айының 2-ші жексенбісі мүгедектер күні ретінде аталып өтіледі. Осыған байланысты бүгін Тен қоғам орталығында мүгедек жандардың жайын қамтып жүрген Құралай Байменова мүгедектер күніне орайластырылған іс-шара өткізді. Жиында бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі, мүгедектер қолынан шыққан қолөнер бұйымдары жәрмеңкесі, қоғамдық бірлестік өкілдерімен кездесулер өтті. Жылы жүздесуде орталық басшысы күн тәртібіндегі басты мәселе мүгедек жандарды қоғамдық ортаға бейімдеп, жұмыспен қамтамасыз ету, олардың ұсыныс пікірлерін тыңдап, шешімін табуына ықпал ету екендігін айтып өтті. Облыс көлеміндегі мүгедек жандар және оларды оңалту бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстар туралы баяндап берді. Кешенді үйірмелер арқылы 18 жасқа дейінгі мүмкіндігі шектеулі балалардың білім алуы биылдыққа біраз жақсарған. Орталықта қоғамда біздер жаңа неше түрлі проблемалар шешеміз. Сосын жаңағы хат жазып тұрады әкімшілікке, қандай не керек, сонымен айналысамыз. Мен мүшесімін жаңағы қоғамның. Үй мәселесі, транспорт, сосын жаңағы не дейін, жаңағы нелер, ғимараттар мәселесі жаңағы, иә, шығу түсу деген сияқты. Сосын инвалидтерде жұмыс мәселесін әлі де шешу керек. Кездесуде мүгедек жандар қолдау қорының мамандарына сауалдарын жолдап, жауаптарын алды. Сұрақтардың дені мектеп жасындағы балаларға тегін интернет, тұрғын үй мәселесі, медициналық көмектің сапасыздығы мен қажетті кадрлардың жетіспеушілігі турасында болды. Жалпы мүгедектерге арналған жиында негізінен олардың ұсыныстары да тыңдалып, көкейкесті мәселелері ортаға салынды. Жұлдыз Мейірханова, Сергей Калашников, Тәулік. Жүректен жүрекке. Ақтөбелік Рахым еріктілер қозғалысы егесті бастады. 2,5 жылдан бері жұмыс жасайтын еріктілер ұйымы Фудбанкын құруды көздейді. Атымтай Жомарт ұйымдардың басын біріктіріп, қайырымдылық жасауды қолға алған. Еріктілер биылдыққа 1000-нан аса көмекке мұқтаж жанұяларға қажетті заттарын апарып берген. Көмек бергісі келетіндер бар, жиі жариялап жүрміз, себебі өкінішке орай көмек сұрайтын тұрғындардың саны азаймай тұр. Мұны пандемиямен де байланыстырамыз. Азық түлікпен де, киім кешекпен де әкелуге болады. Балаларға қажетті оқу құралдары да болады. Ең бастысы Фудбанкын құрғымыз келеді. Фудбанкіне азық түлікпен қатар таза киім кешек, тұрмыстық бұйымдар, тіпті бүлінбеген үйге қажетті техникаларда қабылданады. Жиһаз қажет ететін жанұяның тізімін алып, өз қолыңызбен жеткізіп беруге де болады. Ақшалай да көмектесуге рұқсат. Рахым еріктілер қозғалысы былтырдан бері ақтөбелік 10 ірі компаниямен келісім шартқа отырған. Мекемелер қажетті киім кешек пен азық түлікті уақытында жеткізіп тұрады.
Бүгін Сағи Жиенбаев атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасында жыршы Өмірхан Четесов пен жыршылардың жалғасы атты кездесу өтті. Шара барысында жыршылық өнерді жанына серік еткен өнер иесі жыр орындап әсерлі әңгімесімен бөлісті. Кітапханада тақырыпқа сай кітап көрмесі де ұйымдастырылды. Бүгінгі кездесудің мақсаты ата-бабамыздан ұрпаққа қалған асыл өнерді насихаттау. Ел жандылыққа, адамгершілікке бағыттайтын батырлар жырын өскелең ұрпаққа жеткізу. Көптеген республикалық байқауларда өңіріміздің атынан шығып жүрген жыршы, термеші Өмірхан Жетесовтің жастарға берері мол, дейді Сағын Жиенбаев атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасының директоры Гүлжайнар Қалдина. Бүгінгі шара бірнеше байқаулардың жеңімпазы, жыршы, көппалалы әке Өмірхан Жетесовпен кездесу кеші. Кездесу кешіне біз мектеп оқушыларын және ертеңгі күні біздің елімізді қорғайтын азаматтарды әскери бөлімнен шақырып отырмыз. Бұл кездесу кешінің негізгі мақсаты әрине оқушылардың бойында патриоттық сезімді әрмен қарай насихаттау, дамыту және ұлттық салт-дәстүрімізге біздің етене жақын өзіміздің батырлық жырларымызды насихаттау. Осы жақында ғана Орал қаласында өткен республикалық жыршылар байқауынан батырлар жыры байқауы бойынша осы қобыланды жырын Марабай нұсқасы бойынша айтудан жүлделі орын алып келген екен бұл азамат. Өмірхан Жетесов үш туған баласынан бөлек 18 баланы қанатының астына алған патронат әке. Интернационалды отбасының отағасы балаларын да домбыраға баулитынын айтты. Ұлттық өнерімізді, соның ішінде дәстүрлі ән-күйімізді дәріптеу азаматтық борышым, дейді ол. Бұл батырлар жыры деген, батыр деген нағыз қазаққа ішіндегі ең қазақ елім деп жүрегін осы жүрегі қазақпын деп туған батырлардың жырларын біз жырлап жүрміз. Соның ішінде ер едіге бар. Осы едіге деген атамыздың мектебін қазір халық шығармашылық орталығының жанынан ашып жатыр азаматтар. Қобыланды батыр жырымыз баяғы осы жырларымызды өздеріңізге белгілі қазақ деген ауыз әдебиет дамыған бұрыннан осы қолына домбыра ұстап бізге ата-бабаларымыз мирас қылып қалдырып кеткен жырлар. Бүгінгі ұйымдастырылған шараға кітапхана оқырмандары мен жасөспірімдер ғана емес, осында әскери қызметін өтеп жатқан сарбаздар да қатысты. Көрермендер жыр термелер тыңдап, рухани байып қалғандарын айтып алғыс білдірді. Ақбота Мұхамбетәли, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Қалада ағаш отырғызу жұмыстары жалғасуда. Қаланы абаттандыру жұмысшыларға қоғам белсенділері қолдау көрсетуде. Батыс ауданындағы көше қиылысына бүгін 30 түп көшет отырғызылды. Олардың арасында шие, өрік, шетен ағаштары бар. Бұл жұмыстарға Назарбаев зияткерлік мектебінің оқытушылары мен қоғам белсенділері қол ұшын берді. Бұл жерде енді қара ағаштар емес, әдеттегідей отырғызылатын, бүгін жеміс беретін, яғни түрімен, өңімен әсерін қаламызға сән беретін ағаштар отырғызылуда. Бұл жасаватқан бірінші шара емес, жалғасып жатыр. Одан әрмен қарай жалғастыра беретін боламыз. Алдағы уақытта мына тек қана отырғызып қоймай, қазір үлкен мәселе ғой, суару мәселесінде қолға алып, алдағы жылы осы жерге су тарту мәселесіне барлығына атсалысатын боламыз. Бұл ағаштар, жеміс ағаштары барлығыда қоғамдық кеңес мүшелерінің қолдауымен және Назарбаев зияткерлік мектебінің ұжымымен қолдауымен отырғызылып жатыр.